Гонконгта Лондон тұрғыны айыпталып жатыр. Ауыр қылмыс жасады деген күдікпен оқиға Ванчай округінде болған. 29 жастағы банкердің үйінен 25 пен 30 жас аралығындағы екі әйелдің бөлшектенген мәйіті табылыпты. Қазір үй иесі тұтқында. Ол Гонконгқа 2 жыл бұрын келген екен. Тергеу барысында күдіктінің үйінен есірткімен пышақ табылған. Істің егжей-тегжейін анықтау үшін тергеу жұмыстары жалғасып жатыр.